Еліміздің әскери әуе қорғанысы бүгінгі таңда ұтқыр әрекет ететін әрі жойқын күшке ие құрылымға айналып отыр. Отан қорғаушылар мерекесі күніне орай Жамбыл облысындағы Отар әскери полигонында өтетін жауынгерлік шеру алдында әуе сарбаздары дайындықтарын тағы бір мәрте пысықтады. Әуе сарбаздарының іс-әрекетіне куә болып қайтқан тілшіміз Ғани Қалмахановтың бейнематериалы. Су-25 ұшағы жау шебін шабуылдауда жоғары мүмкіндікке ие техниканың бірінен саналады. Әскери кеме қанатының астында орналасқан мына қондырғылар арқылы жарылыс заттарымен қоса зымыран оқтарымен де көктен соққы береді. Тұрқының шағын болғанына қарамастан ұшақ осындай жойқын күшке ие жарылыс заттың 4,500 келісін көкке өзімен бірге алып шығады. Шеруде әуге көтерілетін осындай ұшақтың бірін Нұрболат Жауынбеков басқарады. Әскери қызметке кіріскен 10 жылдың ішінде ол түрлі әуе кемелерін тізгіндеп, мол тәжірибе жинақтаған маман. Әдеттегідей Нұрболат бұл жолғы тапсырмаға да тыңғылықты дайындық жасап жатыр. Әскери шеруде біздің авиациялық базадан 8 Су-25 ұшағы қатысады. Бірінші буын зымырандармен атқылайды, екінші буын авиациялық бомба тастап, сонда өзіміздің бүгін Су-25-пен қатар Су-27 және L-39 ұшақтары да әуедегі өз мүмкіндіктерін сынап көрді. Көк аспанда сап түзеген әуе кемелері қарсыласты шабуылдауға бет түзеді. Мамандар бұлардың қай-қайсысы да мүмкіндік жағынан бір-бірінен қалыспайтынын айтады. Жалпы әскери шеруге Шымкент, Талдықорған және Балқаш авиабазаларынан 30-ға тарта ұшақ қатыспақ. Әртүрлі биіктіктікті биіктен дәлдеу мүмкіндігі және тигізу мүмкіндігі көп бұл ұшақтардың. Қарулы күштер елдің тірегі, қорғаны, тәуелсіз еліміздің айбыны. Жамбыл облысынан Ғани Қалмахан, Тимур Сейілхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.